Ё-моё, осы жақта ма еді жаңа ауыл? GPS тұр, иә, осы жақта екен. Жаңа ауылға келдім. Жаңа ауыл, жаңа өмір дейсің ғой, короче. Так. Мына жақтан осы жаққа ауыл. А, міне, міне, таптым ғой. 13-ауыл деп еді ма? Иә, осы ғой 13-ауыл. Кеттік, ал, барайық, ал. Мына тұрған кузницаны алайын. Кузница алайын. Жительдер жүр ғой. Че там, жительдер? Ё-моё, жительдер жүр ма? Мамет. Мамет менің үйі осы жерде еді, иә? Осы жерде еді, по-моему. А, мэр тұр екен ғой. Че там, мэр, қалайсың? Келдім. Келдім ба? Иә, анау кузница бос, соны ала бер. Тегін ала бер, давай ма? Жақсы, жақсы, аламын ғой, мэр. Давайте, рахмет. Так, короче, енді барайық, жительдермен танысып. Че там, қалайсың, житель, қалайсың? Е, че там, не болды? Мен жаңадан келген игрокпын ғой осы ауылға ше. А, сен игроксың ба? А, ладно. Давай. Кузница деді ма? Кузница деген өзі. Осы ма? Осы екен ғой. Так, ішіне кірейік, ал. Бір. Так, ё-моё. Ха, міне, бәсе, осы екен ғой мынау. Осыған кірдік, ал. Так, енді осы жерден видеоны бастап кетейін мына жақтан. Так, мына жақтан. Эй, бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге Нұрка, қалайсыңдар, достар? Короче, достар, бүгін бізде жаңа ауылға көшке келген болатынбыз. Сіздер қорықпай арнаға тіркеліп отырыңыздар. Ал ендеше кеттік. Достар, короче, мына жақта мен. Так, осы жақта. Мына жаққа мен ноутбугын қойып алайын. Ноутбук қайда? Так, так. Лаптоп деп жүгірейінші. Лаптоп. Ха, міне, шықты. Так, қайсысын алсам екен деп тұрсам, мына жақта таптым. Ал, короче, енді мынаны қояйық. Мына жақтан осыны ойнап отырмын. Так, міне, осы емес пе? Короче, мына жаққа сундукқа заттарын жасап қояйын ба деп тұрмын. Так, сундукқа заттарын салып қояйын. Мына жақтан автоматтарын салып қояйын. Так, мынау грядка, мынау грядка кімдікі екен, короче? Так, көрейін. Мына жақта грядка кімдікі екен? Осыны аламын, осы грядканы, короче. Осы грядканы аламын. Мына жақта құдық. Жиналып тұр екен ше грядка. Грядка жинап тастайыншы ба деп тұрмын. Так. Так, короче, енді мына жақтан жаңа ауыл жительдермен танысайын, короче. Че там, житель, қалайсың? Е, жақсы, жақсы. Сен жаңадан келгенсің ба, не? Че то танымаймын. Иә, жаңадан келдім ғой. Короче. Менің есімім Нұрка болады. Танысып қояйық. Менің есімім Житель. Короче. Мынау үй церковьта сен тұрасың ба? Жоқ, ей. Анау сен енді көршің ғой. А, көршісің ба? Анау үй ма? Анау үй? Не тұрған? Иә, солай ғой. А, көрші екенбіз онда. Давайте. Так. Осымен видеоны аяқтайтын шығармын осы. Қазір. Так. Мына жаққа. Мына грядканы, маған грядка Керек емес негізі. Так, онда мен видеоны аяқтайын. Сіздермен болған Нұрка. Қош, сау болыңыздар.